Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, мен астындағы лайк және подписьте таңбаларын басып, бізге жазылыңыз. Қазақстандықтарға мүгедек туыстарына қарағаны үшін жалақы төленеді. Министр Тамара Дүйсенованың айтуынша, отбасы мүшесі жеке көмекші немесе әлеуметтік қызметкер ретінде рәсімделеді. Бұл жұмысқа еңбекақы төленеді және әлеуметтік төлемдер мен зейнетақы жарналары аударылады. Осылайша, отбасының еңбек арасындағы жұмыссыз мүшелері қызметке орналасады. Сөйтіп, әлеуметтік тәуекел туындаған жағдайда әлеуметтік қамтамасыздандыру шараларымен толық қамтылады, деді министр. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.